атты агайындар, мына Атошот партиясынын азаматтарын билесиздер, Серикжан Билаш бастаган ушундай отурган Казымбек Зат, Шынкуат Байжанов, Нуркан Сутанбек баарын билесиздер го. Өтө бул азаматтар үлкөн жумуштар жасады. Мисалы биздин геноцид, этноцидге ушурап жаткан кандаштарыбызды бүкүл әлем деңгээлинде көтөргөн, Кытайга каршы бир ауыз сөз айта алмаган казак бийлигинин типтен бир үлкөн министрликтин жумуштарын бир өздөрү аткарды. Сондуктан бул калктын арасына таанымал, жалпы улуттук, патриоттук улутубуз, калкыбыз эл болайык, әлем деңгээлиндеги улуттардын катарына кошулайык деп жүргөн бул азаматтардын баарлык бастамалары колдоого турарлык. Онун ичинде энди жагы мен айтар эдим, экономикалык такырыптардан да әрине онун баары әли орунда келет. Өйткени биздин Назарбаевдин жүйөсү 30 жыл бою биздин экономикабыз, онун ичиндеги ауыр индустрия, химия өнөркөсүбү, түстүү жана кара металлургияны, жалпы алтын өнөркөсү болсун, кай сала болсун өндүрүштүк үйрөтүп жиберди. Бир гана Шымкенттин өзүн алып карасак 250 миңдай адамдар, азаматтарыбыз жумуш жасаган, ондогон әлемдик деңгээлдеги, бурунку одактык деңгээлдеги өндүрүш ошоктары күйрөп кетти, металлумга айналып, жакшы станоктору санау Ленин-Лиз согуш кезинен баштап кийинки мына 1965-67 жылдарга дейин кызметкен Американын Ленин-Лиз менен алынган өтө озук программалы станоктору Иран асып кетти. Азыр Иран сонун баарын колдонуп мыкты элге айналып жатат. Сондуктан ошол жагын алып карасаңыз, мына Назарбаевдин жүйөсү булардын ар кайсы мүшөсүн 500 жылға соттайтындай жазаға лайықты азаматтар деп есептеймін. Өйткені бұл мұндай тарихымызда мемлекеттің өзегіне жаңағы құрт түсірген, тіптен шырты жіберген мұндай жүйе болған емес. Ол бізге ауыл шаруашылығын күйреткен, өздеріңіз білесіздер, миллиондаған малы бар, миллиондаган тонна астык өндүрүп жаткан кандай ауыл чарчоо өнүмдөрүн устаганы колунда тисегенин аузунда келди. Муну өздөрүңүз билесиздер, 30 жыл бою баарын көрүп келе жатырсыздар. Сондуктан да мына экономика саласын әуелі экономика, сосын саясат деген Назарбаев мырза биздин экономика эмес, бизди санау калам элдери өтүп кеткен 17-ші, 18-ші, 19-ші ғасырда өтіп кеткен жабай капитализм бапар бірақсып. Жабай капитализмді кімдер не қылып? Жабай капитализмді артел, трес, синдикат, мафия баға билейтін қазір жағдайға жетті. Біздің мынау күнделікті азық түлік қауіпсіздігін қамтамасыз ету ауыл шаруашылығы осылай күйреді. Қай жағын алып қарасам да оның ішінде бізде рухани күйзеліске түскен халқымыздың шеккен зардабы Ақтабан шұғырымыздан да кеше Голошекиннің голодоморынан да асып кетті. Рухайын жанын азғындаған соншалық өзінің іштен шыққан туған шаранасын жолға ұрып, немесе дәретханаға тастап кететін без бүйрек аналар пайда болды. Етегінің арын, елінің арында сақтайтын қазақтың қыздары бүкіл әлемде тәнін саудалап жүр. Міне біздің жетіскен жетістігіміз. Міне әуелі экономика. Экономика жоқ. Бүкіл бәрі күйреді. Руханият жоқ. Медицина жоқ. Білім деңгейде жаңағы 1922 жылғы әлі біз сол дәрежеге жеткен жоқ. Сөйткені ол заманда қазақтың зайырлы үлкен қауым бар еді. Кешегі советтер кезінде, репрессия кезінде ұлтсыздандыру мынау. Ұлтымыз ұлтсызданды ғой біз. Мынау қазір денацификация жасаймын деп жатыр ғой мынау агрессор Путин деген. Сол біздің денацификация 1926 жылдан 1940 жылға дейін үш рет алфавитіміз өзгертілді, үш алфавит өзгертілді. Ұлтымыздың 90% жойылды. Ұлт зайырларын, ұлт қаймақтарын 99% тағы жойылды. Әлі ол шылық әлі ашық айтылған жоқ.
Кеше тәуелсіздікті бүкіл Советтер Одағы 15 республика бәрі, тіптен Ресейдің өзі бәрімізден тәуелсіз болып 11 үйінде жарылғаны өзінде біздің Назарбаев, Горбачевтің сен председатель сонымен СССР боласын деген жалған уәдесіне еліктеп, елігіп тіптен шалықтап сол кешегі ең соңында СССР-ның соң қалған қираған жұртында 8 күннен кейін барып тәуелсіздік жариялады. Онда да қайда 16-шы қан төгілген күн. Ұлтымыздың соңғы жағындағы көтерілісі 1986-16 жылдықсанына барып қойды. Енді оның қайсы бірін айтасыз? Соның бәрін білесіз. Сондықтан бізге қазір не керек бірінші? Бірінші, мына біздің Атажұрт партиясына елдің сонау тереңінен қозғап отқан бұл партияға тілейтінім, бірінші жеті қасиетімізге оралуымыз керек. Жеті қасиет деген не? Бірінші Алла Тағаланың берген тілі сонау Нұх пайғамбар заманынан келе жатқан. Екіншісі ділі ұлттық діл. Үшіншісі бабаларымыз ұстаған дәстүрлі дін. Ислам діні бұл соңғы дін адамзат қауымына түскен. Қазір 70 түрлі ағымға бөлген ислам діні 4 мазхабқа бөлінген. 2 үлкен тармаққа бөлінген, шиизм мен суннитизмге бөлінген. Және де осындай неше түрлі қолдан жасап алған ғаламдық деңгейде 4000-нан астам дінді кіргізіп жіберген Назарбаев. Өйткені мынау лай суда балық аулау оңай. Оларға елді тонатып, санасыз, білімсіз, тобырды басқарып әлді қайда оңай. Бір екеуін апарып ұрып соғып, қамақ қойса қалғаны қорқып, басын тығып алып отырады дейді. Жоқ, қазақ халқы құл болуға жаралған жоқ. Қазақ халқы құл болғанша құрып кеткені жақсы. Ұйқырмайды да, ұйқыл да болмайды. Сондықтан жаңағы біздің ата-бабаларымыздың ұстаған дәстүрлі дін, ислам діні, ұлттық біздің жаңағы жет қасиетімізбен қабыса үйлесім тапқан ислам діні біздің. Бұны Құран кәрімде де жазып қойған. Өйткені әрбір ұлт өзінің тілін, елін, салт дәстүрін ұстай отырып исламды біз ұстауымызға дәстүрлі дін. Ешқандай да жаңағыдай ол тәңір діні біз одан 4-5 мың жыл бұрын өтіп кеткенбіз, 6 мың жыл бұрын. Өзі эволюция келеді. Тәңір дінінен кейін келді мысалы жаңағыдай юдаизм, оның алдында тағы да басқа діндер келді. Одан кейін христиан діні келді. Біз бабаларымыз ол діндердің бәрінен өткен. Ал соңғы дін ислам діні. Модернизацияланған, жаңаланған тәңір дінінде күніге 50 рет намаз оқып 6 ай ораза ұстаса бұл өте жеңілдетілген түрі деп бүкіл әлемнің ұлы патшасы сол кешегі Тұран елінің ұлы патшасы 10-11 ғасырда атақты Сараулан Орқайшым Қарқан патша тіктіріп қабылдап мемлекеттің деңгейін көтерген. Міне сол біз осы үшінші қасиетіміз, жеті қасиеттің дінімізді атаулы дәстүрлі дінімізді ұстауымыз керек. Одан кейін Алланың заңына негізделген мына салт дәстүріміздің бәрі біздің табиғатпен Алланың заңына үйлесімді түрде қабысып тұр. Сондықтан осы өзіміздің салт дәстүрі ол ескішіміз, біз осыны ұстауымыз керек. Және де бұлжытпай орындалуға тиісті рәсімдеріміз ол не? Жеті атаны қандаса. Бұған да адамзат қауымы өте қиыншылықтан кейін өте мыңдаған жылдар бойы осы дерт, неше түрлі дерттерге ұшырап белсіздік дертіне ерлер, әйелдер бедеу болып осын жаңағыдай болмас үшін 1,5 жастан 7 жасқа дейін балалардың алтын шүмегін үшін кесу, 1,5 жастан 7 жасқа дейін қыздардың құлағын үшін тесу салты осы ислам діні келерден 800 жыл бұрын біздің бабаларымыз Барлы Жансай деген Берел қорғаны қазіргі Алтай тауында қабылдаған. Міне осы рәсімдеріміз, мінекей 5 қасиет кетті ма, одан кейін мынау имандылық. Имандылық болған жерде бәрі де болады. Тазалық, тақтықта. И және де мейірім мен шапағат. Алла Тағала мейірім мен шапағатты жеңетін күші жаратпады. Сондықтан да осы қасиетімізге еге болсақ, әлемдегі ең озық ұлтты ұлт боламыз Құдай қаласа. Жапондар қалай мысалы? Жапон халқы өздерінің ұлт дәстүрімен, тілін, барлық менталитетін сақтай отырып, қазір кешегі қирап қалған, аты болса зардап шеккен,
Bir кішкене ғана арал мемлекет қандайды қазір неге жетіп отыр? Биіктікке жетіп. Сол сияқты мен ата жұрт партиясына осы 107 қасиетті қару қылып алуға ұсынамын. И және одан кейін біздерге мына экономикалық саясатты түзеу керек. Қой бағы жарамайтындарды мемлекет қызметіне жолатпау керек. Қой бағы жарамайтын. Koy bağı jaramaydınlar, hazır el bakkasın bizim jağdayımız olsun diye oldu. Ja, jet kasiyetti boyuna sınırgen, jatka getken eseni haydaradan, tekte oğullar birlik basına gelse kazak eline var. Biz eşkimen de jağandegi odak bolu, ana bir sayasi, nege, askeri uyum, na uyumga bizden kerudun ki kajeti jok. Kazakistan beytaraptık sayasat ustavurakta biz özümüzden karlı küşlerimizde, elimdik dengeydegi алғаш бір үштікке кіретінде едіп біз соны мақталауымыз керек. Қай көршін болса да күшті, күшті мойындайды, күшті сыйлайды. Сондықтан да осындай жағдайларды ескере отырып, ғаламдық геосаяси жағдайды ескере отырып, сондықтан да мына кадр саясатында мықты саясат жүргізу керек. Өйткені кадрың мықты болса, кадрың мықты болады деп Қадыр Мырзалиев айтып кетсе, бұрынғы диктатор жер жаһанға жауызығымен аты шыққан Сталиннің бір жақсы сөзі бар. Кадр решает все деген. Сондықтан да бұл кадр саясаты өте мықты саясат болу керек. Ол Назарбаевтың жаңа табанын жалап, қолын сүйіп, тізерлеп отырып, еңбектеп кіріп, еңбектеп шығатындай жағымпаздардан тұрмау керек. Ол өзінің біле қасиетін біледі. Жеті қасиетке ие, отаным елім деп отанын оққа төсейтін, нағыз жау жүріп, білімді де білікті өзінің қас шеберлері кәсіпқойлар келу керек бейіл. Экономика саласы болсын, қорғаныс саласы болсын, ауыр металлургия, түсті металлургия, жеңіл өнеркәсіп болсын, қай салада болсын, біздің ұл қыздарымыз жетіп артылады, білімді де білікті де батыр да бәрі. Қазақ халқы әлде қашан ел басқаратын 70 ұлды туып қойған, 77 ұлды. Ұл қыздар да бар арамызда. Қандай мықты? Ғаламдық деңгейде. Біз бірінші замандарда әлемдік тәртіпті ұстап тұрған. Уақыттарыңыз алып отырған жоқ па? Мен көп сөйлеп кеткенім, кешірім өтінемін. Әлемді тәртіпті бүкіл мынау экономикалық жүрек жолды, керуен жолдарын және де мынау пошта қызметтерін ұстап тұрған халықтың 18 рет әлемдік тәртіп ұстап тұрған халықтың біз ұрпағымыз. Кейін мына дін тартыстарының арқасында ең жаманы дін тартыстарынан туындаған азамат соғысы. Әке балаға, ана қызға қарсы шығатын. Осы біз дін тартыстарына сақ болуымыз керек. Мына біздің жарымыз кеңкелес билік елімізге 4,5 мың секталар мен бүкіл дүниежүзінде қолдан жасалған діндердің 2 рет съезін өткізді Астанада. Масқара емес па? Сана жоқ. Сондықтан да мына біз дінге өте сақ болуымыз керек. И және де мынау қазір өздеріңіз білесіздер, тарихтан ғаламдық тәртіпті біздің қазақ елі, тұран елі дін тартыстарының арқасынан тас талқан болып ыдырап кеткеннен кейін, Алтын Орда ыдырағаннан кейін бүкіл ғаламдық тәртіпті ұстап тұру Осман түріктеріне бұйырды. Осман түріктері олардың осы жаңағы неше түрлі фанаттардың арқасында дін тартыстарынан бұтшыт болғаннан кейін ғаламдық тәртіпті ұстап тұратын ұлы держава Англияға көшті өздеріңіз білесіз. 20-шы ғасырда қазіргі Америка Құрама Штаттарында. Ғаламдық тәртіпті ұстап тұратын супер держава болмаса хаос болады, білесіздер ғой. Сондықтан да біз Құдай қаласа біздің ұрпаққа біздің кейінгілетін ұрпаққа 19 жыл ғаламдық тәртіп ұстау Құдай қаласа бұйырады. Неге? Өйткені біз жет қасиетке егеміз, әділеттілік пен шындықты ғаламдық аңызға отырсақ, білім жағынан алда отырсақ, қазақтар мықты болу керек білім жағынан. Бірінші білім жағынан білімді болу, білікті болу керек. Барлық жағынан мықты азаматтар билікке келу керек. Одан кейін спорт жағынан, өнер білім жағынан, мәдениет жағынан мәдениетімізді көтеруіміз керек. 12,5 мың әні бар, 5,5 мың күйі бар,
кечек революцияга дейин осында калай болду? Биз маданият жагынан башка жактан артта калуубуз керек. Бүкүл Европа галамдык маданияттын барлыгы да Евро маданият болуп кайтып бизге айналып келип жатат. Өткөндө жа биздин дин тартсын, согуш болгон жер оңома. Саны рет азамат согушу бир-бирибизди кырып тастап миллиондап Ахраягында жан түптен жерлейден Алланын қақарына шырап, оба ауруына шырап, Орта ғасырда Алтын Орда осылай күйреген. Одан да бұрын осылай болған. Түрік қағанаттары, Хазария, Дешті Қыпшақ, кеше қазақ қандығының өзі түптен осы көп дін тартыстарының әсерінен осылай біз құлдарымызға құл болдық. Өздеріміз ел қылған Ресей мен Қытайға кіріптер болдық. Екіге бөліп алып тындық. Сондықтан ағайын мына біз қазір білімге қатты бөлуіміз керек. Атажұрт деп өзінің айтып отыр. Атажұрт қазақ елі мықты болса, бұрынғы 43 ұлт пен ұлысқа бөлініп кеткен бауырларымыздың бәрі де бізге қарай тартылады. Ана жұрттағы, ана төлінде, басқасы да. Сондықтан да біз отанымызды, қазағымызды, қазақ елін көтеруіміз керек. Әділеттік болу керек, шындық болу керек. Мынау туысқан, бәленші туысқан екен, неміс ананы жек жат екен деп, ол қызмет барысында көтеру, ол ең оңбағандық тірлік. Жабайылық. Экономиканы да мынандай жабайылыққа әкелген бұндай тиімнен арылуымыз керек. Сондықтан да біз осы киелі ұлы даланың төл перзенттері қазақ халқы Құдай қаласа осы Атажұрт партияның бастауымен әлде де экономикалық программасы рухани идеологиялық программасымен әлде де Құдай қаласа өзі Қазақстанда жарқырап тұрған алғашқы үш партияның біреуін айналады деп ойлаймын. Бәріңізге табыс тілеймін ағайын. Дендеріңіз сау болсын. Алла тағала біздің елімізді сол жеті қасиетімізге еге еліміздің басына жеті қасиетті меңгерген қорғап қолдайтын жатқа кеткен есені қайтаратын тек азаматтар билікке келсін деп тілеймін Құдай қаласа. Бәріңе де сау.